шаруалар жерді жекеменшікке беруді сұрады. Жер комиссиясының соңғы отырысында тағы не айтылды? Шаруалардың шамбайына батқан не? Ал бүгінгі ақиқат қандай? Жері жоқ болса да, фермерлікпен айналысып жүргендер ісі заңдастырыла ма? Жайылымдық жерлердің шаруасы не болды? Үш тақырып төңірегіндегі үш сағаттық айтысты бүгінгі бриф түйінде тарқатамыз. Эфирде Нуриддин Бидосов, армысыз. Жер комиссиясының отырысы дауға ұласты. Төртінші отырыста комиссия мүшелері жаға жыртыспаса да бір-біріне қатты-қатты сөздер айтып, эмоцияға ерік берді. Кадр сыртында не болған бір құдай білет. Әйтеуір жаңғырығы апта бойы әлеуметтік желілерден де естіліп жатты. Бұл жиында есімдер елге таныс Зенченко мен Саур сияқты ірі-ірі шаруаларда адуынды сөйледі. Жер комиссиясы сол баяғы 2-3 тақырыптың төңірегінен шығалмай әлек. Шаруалардың шамбайына батқаны көп, соның бірі Мұхтар Тайжанның ұсынысы. Жер 49 жылға жалға берілет, одан әрі конкурстан өту тиіс деген ой барлық шаруаның ашуына тиді. Ауылда тұратындарға жер мерзімсіз берілсін десті. 49 жылға берді, міне ұсыныстар болып атып, оны 49 жыл өтті, арғарай конкурсқа шығып, қайтадан бастау керек. Ол дұрыс емес қой. Міне 30 жыл өтіп кетті. 30 жыл біз істеп қалдық міне. Енді 19 жыл қалды. 19 жыл ол шахси ворот. Ол немене сонда? Ол біраз қаржыны құйдық, инфрақұрылымды салдық. Ананы істедік, мынаны істедік, ол техника алдық, ол жайғалама сонда. Ну давайте тогда выстроим очередь возле нефтегазовых скважин. Ендеше бұрғылаудың қасына кезек қояйық. Сосын сендер қазір өндіріп болыңдар, уақыт келген соң біз өндіреміз. Сендердің пікірлерің одан әрі не істейтіндеріңе басымыз ауырмайды. Өйткені біздің уақытымыз келді деп айту ақымақтық емес пе? 49 жыл жалға беріп ешқандай конкурссыз оның мерзімін ұзарту керек. Шаруалар оның ұрпағының жерді босатуын сұрамайтынына кепілдік беретіндей сенімді болу қажет. Кешіріңіз, бұл мәселені жетік білмейтін адаммен талқылаудың қажеті жоқ. Бірақ жер 49 жылға жалға беріліп, шаруалар айтқандай, одан әрі ұзартылса, оның жекеменшіктен не айырмашылығы бар? Ол кезде Қазақстан жері бірнеше адамның қолында кетеді. Мұхтар Тайжан осындай пікірде. Ал ауыл шаруашылығы жеріне қатысты мәселеге шаруалар ғана емес, әр азаматтың пікір айтуға құқы бар деді. Вы, ваша отрасль ежегодно получает 300 миллиардов тенге. Сіз және сіздің салаларыңыз халықтан жыл сайын 30 миллиард тенге алып отырдыңыздар. Халықтың жерінде жұмыс істеп жатырсыздар. Тұрып халыққа бас иіп, алғыс айтуларыңыз керек еді. Жерін пайдаланып, және солардың ақшасына жұмыс істеп келдіңіздер. Сондықтан жер қалай игерілетіні бұл біздің де шаруамыз. Думали, мирно кончится все. Я приглашаю в гости, покажу весь чемодан тех денег, которые мне государство вместе с народом дало. Вы увидите, после этого скажете, сколько я забрал, сколько вывел с этой страны и куда эти деньги уложены. Договорились? О, лично не обвинял. Я приглашаю вас. Пожалуйста, приезжайте, я вам покажу. Вы сказали, это, что я получил... Шахарган Жердин Калма. Если вы приглашаете, я готов. Маленькая справка. Да. Ни один аграрник не сказал, что вопросы земли будем решать мы, включая меня. Мы говорили, что поскольку мы работаем, вы нас тоже послушайте. И все. Там, наверное, запись есть. Мухтар, сен андағы жерде халеный, сытый отырғаның, сен қазақтың шаруасын тапқан нанымен етін жеп отырсың. Сондықтан сен тұрда маған рахмет айт. Мен емес, менің артымдағы шаруаларға. Ендігер ондай әңгімені қозғамау керек. Мемлекет субсидияны береді тек қана біздің шығарған шығынымызды өтеу үшін. Ешкім тегін субсидия беріп отқан жоқ. Мына бүкіл халықты алдап келе жатқан ондай дешевый популистский трюктарымен. Келістік пе? Ондайды қоғамдық жерде пайдаланбайық. Шаруаны, қазақтың шаруасын жермен жексен қылып шаншымайық. Осы тұста бау шаруашылығының мамандары да сөз алды. Жеміс ағаштары 25-75 жыл аралығында өсіп өнеді. Бұлар қайтеді? Сондықтан жалға да жекеменшікке де берілу керек деді. Елде 105 миллион гектар ауыл шаруашылығы жері бар. Оның 1,4 ғана жекенің қолында. 2016 жылға дейін жекеге беру институты болса да, жер талан таражға түспеді деп түсіндірді. Мен қанша қаржы салдым, қанша жылға өнім алып отырмын, және өнім алам, соған қарап маған құзыру беру керек. Мен Италияда, Германияда жүрмін, 4-5 ұрпағы жұмыс істеп жатқан қайыршыларды көрдім.
10 ұрпақ жұмыс істеп отырған хозяйствоны кетпен алып, жаңа кім айтты осы жерде, осы бір сайтта кетпен алып жұмыс істеп жатырмыз деді. Сол 18-19 ғасырда кетпен алған адам, сол кетпеннің бала шағасы, содан кейін қалған ұрпағы сол жерде жұмыс істеп жатыр. Сол жерде жұмыс істеп, сол талдың астында жұмыс істеп отыр. Бір байып кетіп деп отқан жоқ, сол шаруашылықтан өнім алып, сол өнімін сатып күнін көріп отыр. И сол жерде сол ауылдың, сол елдің, сол деревняның адамдары, азаматтар сол жұмыс істеп отыр. Мұхтар Тайжан, 49 жылдан кейінгі конкурста шаруаның ұрпағы 20-30% басымдыққа ие болсын деді. Жер жекеменшікке берілсін деп тұрған жоқпын, бірақ ол басымдықты әкімдік анықтай ма? Бұл кезде сыбайластық болмайтынына кім кепіл? Шаруалар жерді қалай берсеңдер де билікке тәуелді қылмаңдар деп отыр. Бірақ оларды бақылаушы орган болатыны анық. Жер 49 жылға жалға берілгенмен бағалау критерийлері болу керек деген ұсыныс айтылды. Қора қопсы, зауыт, техникасы бар ма? Екіленген азаматтығы жоқ па? Халыққа жұмыс беріп отыр ма? Өнімінде өсім бар ма? Жерді құнарландырып отыр ма? Жоқ әлде химикаттармен улап жатыр ма? Бұл сұрақтарды әлден ақ қою керек десті. Жерге 49 жылға жалға алудың ең бір жоғары арғы шегі орнатылуы керек латифундизмге жол берілмеу үшін. Әлбетте бүгінгі де 100 гектарлап, 1000 гектарлап бір адамға, бір отбасыға бере беретін болса, әрине ешкімге жер жетпейді. Сондықтан енді орта қол жетімді болу үшін соның бір ең төменгі қисынды бір шегі орнатылуы керек менің ойымша. Бір ғана мысал, Бұланды деген әкімат бар, Бұланды деген аудан бар, бұл Ақмола облысында. Бұланды ауданында осы жақында конкурс ұйымдастырға алып тұр. Осы апрельде барлық гектарларды қарасаңыздар 300-500 гектар, ал бірінші лот 18 мың гектар. Өкінішке орай бізде жер кодексінің 43-1 бабында және арнайы ережеде нақты конкурске шығарылатын жерлердің көлемі көрсетілмеген. Мынау егер қарасаңыздар, барлық лоттар бойынша 300-500 гектар түседі, ал бірінші лот бойынша 18 мың гектар. Сонда бұл бірінші лот арнай бір адамдарға арнайы әзірленген лот деп есептейміз. Заңгер айтып тұрғанына қарамастан Ералы Тоғжанов заңнамада оның шешімі бар деді, бірақ қандай екенін нақтыламады. Ал жерді 49 жылға жалға беруді басымдық құқығымен создыру заңға енгізілетін болды. Тағы бір дау тудырған мәселенің бірі жерді субарендаға беру жайы. Шаруалар тағы да ашуланды. Латифундистіктің көкесі осыдан туады деді. Бірақ кейбіреулер субаренда мен жерді пайдаланып жүргендерді жаңа фермерлер деп атап, олардың құқығын қорғауды ұсынды. Жерді жалғалған адамның екінші не үшінші адамға өзінің аумағынан жер беруін заңдастыруға жет. Бұл мәселені көтерген Шопаната қой өсірушілер қауымдастығының төрағасы Алмасбек Садырбаев. Бұл бұрынғы заңда тыйым салынған, бірақ соған қарамастан шаруалар арасында өзара келісім жасасып жүргендер бар көрінеді. Демек жердің иесі участогын сатып ақша тауып отыр, ал одан жер алған адам жұмыс істейді. Оны бұғатын тұратын түгі жоқ қой. Өздеріңіз ойлап қараңыздаршы, ауылда бар тірлік. Біз бұған көзімізді жұмбайық, бұл проблема жоқ деп есептемейік. Үлкен жер иелену, латифундия, үзілді кесілді кірмеу керек, оған араласпау керек, шектеу керек. Бір ғана Жамбыл облысында ауыл шаруашылығы жерлерінің 8% шаруалардың бірлескен келісімімен пайдаланып жатса, Түркістан облысында тіпті көп. Ауыл аймақтарды аралап зерттеу жүргізген экономист Рахым Ошақбаев осылай деді. Тіпті жерді субарендаға алушыларды жаңа фермерлер деп атап, жерсіз фермерлік трендке айнала бастағанын айтты. Оны заңдастырайық деді. Бірақ 40-50 жылдық тәжірибесі бар шаруалар бұған түбегейлі қарсы. Қалталы азаматтар жерді алып, анаған-мынаған жалға беріп, қалады жатып пайда табуға талпынады дейді. Кейбір адамдардың көбісі қазір мына коррупционер дей ма, коррупцияға жақындап кетті ғой. Оны байқаймыз ба, байқамаймыз ба білмеймін, мен өзім байқап жүрмін. Ал енді коррупция дегеніміз не? Жерді мемлекеттің жері арендаға алып отыр, оны саудалайды, біреуге беріп жібереді. Келесі ол жақпайды, анау көбірек ақша береді, келесі анаған береді субаренді. Ол заңда қаралмаған субаренді деген.
заңда сол қаралмаған күйінде қалу керек ол. Біз космомониторинг бойынша ашық талқылау жасадық мынау Мұхтар Тайжанмен бірге. Мынау мен айтайын, космомониторинг керемет жүйе. Барлығы көрініп тұр. Ол кім жерді пайдаланбай жатса, оны субарендаға жеткізбей, одан қайтып алып басқа адамға беруіміз керек. Онда субаренда да туындамайды, жерді тиімсіз пайдаланған мәселе туындамайды. Жерді субарендаға беру әдісі Англияда заңмен реттелген көрінеді. Жалға алынған жердің 60% тіркелген. Ол шаруалардың құқығын қорғайды. Аренда алушы жер құнарлығын арттыратын болса, немесе сол жерді құнды етсе, мемлекет өтемақы төлейді. Шаруалар арасында жалға алу келісімі әрбір 3 жыл сайын не тараптардың келісімімен қайта қаралады. Тоқтату керек болса, 1 жыл бұрын хабарлауы тиіс. Ал дау туындаса, арбитрда тыңдау өткізіледі. Рахым Ошақбаев әлемдік тәжірибені неге тиімді қолданбасқа дейді. Я предлагаю, что нам необходимо разрешить субаренду. Мен субаренда беруді ұсынамын. Субаренда келісімін бірлескен қызмет ретінде халыққа қызмет көрсету орталықтарында тіркеу керек. Алғашқы және екінші жалға алушының қызығушылықтарын ескере отырып, ақылға салып реттеген дұрыс. Егер оған тыйым салатын болсақ, заңды айналып өтудің жолдарын қарастырады. Қазір де солай істеп отыр. Ол кезде жемқорлық артады. Әзірге өнімі бар да жер жоқ шаруалар құқық қорғалмаған. Жер иесі кез келген уақытта келісімді үзуі мүмкін. Ол не салық төлеушілер есебінде, не субсидия алушылар тізімінде де жоқ. Ал бір жағы жалға алушы тез өнім алу үшін түрлі химикаттар қолданып, жерді бүлдіріп кетсе де ешкім жауапқа тартылмайды. Сондықтан мұның барлығы заңмен реттелуі керек. Жер комиссиясының мүшелері мұны шекелері қызғанша талқылады. Оған 3 сағатта жетпеді. Ақыры тақырып комиссияның келесі отырысында тағы да қаралатын болды. Жайылымдық жер жетіспейтіні туралы бұл отырыста да айтылды. Сарапшылар ауылдық жерлердегі топырақты мал тұяғымен таптап, тоздырып тастаған деген дәлел дәйек келтірді. Сондықтан біреуі 3 бастан артық, енді бірі 15-нен асырмай мал ұстамасын деп шықты. Бірақ ешбірі ауылда жекенің қолында қанша төрт түлік бар екенін білмейді. Сондықтан жиын соңында үкімет жайылымдық жер қаншалықты жетіспейтіндігіне анализ жасасын. Сосын көреміз деп тарқасты. Әйтпесе заңда халық жайылымды жерді жергілікті билікпен шешуге құқығы бар көрінеді. Айтпағымыз осы. Жексенбіде жүздескенше.